Мереке қарсаңында бірнеше астаналық отбасына қамқорлық жасалды. Астана қаласы әкімдігінің жания отбасы институтын қолдау орталығы тұрмысы төмен және көп балалы отбасыларға азық-түлік және киім-кешектің сертификаттарын сыйға тартты. Тәуелсіздік күні қарсаңында жания орталығы игілікті іс-шараға ұйытқы болды. Демеушілердің көмегімен бірнеше отбасыға азық-түлік және киім-кешек дүкендерінің сертификаттарын табыс етті. Сыйлыққа ие болғандар қатарында көп балалы, жағдайы төмен және мүмкіндігі шектеулі бала өсіріп отырған отбасылар қамтылған. Азық-түлікпен берді, мінекей енді бүгінгі міне сертификат беріп жатыр. Қандай қиындық болса да осы жанияға келіп жағдайымды айтам. Өзім жер үйде тұрамын. Биыл енді көмірге көмек берем деп жатыр енді. Осындай жаңа іс-шаралардан да қалдырмайды. Арт-терапия дейді психолог, соны жаққа да шақырады. Біз қандай тренингтер болады, сонда жағына көп баланалар, бәр жағына шақырады бізді. Соны көп-көп рахмет дейтім және ұйымына. Астана қаласы әкімдігіне қарасты орталық 2019 жылы құрылды. Әртүрлі санаттағы отбасыларға әлеуметтік, құқықтық және психологиялық көмек көрсетеді. Сондай-ақ орталықта барлық мемлекеттік қызмет түрлеріне бір терезе қағидаты бойынша қол жеткізуге болады. Атаулы әлеуметтік көмекті алатын болсақ, сол көмекке қажетті құжаттарын жинақтауға көмектесу. Мысалы, отбасылар кездеседі, бізде құжаттары жоқ, жеке басын куәландыратын құжаттары жоқ, балаларын туу туралы куәліктері жоқ. Сол отбасыларға біз құқықтық көмек көрсету арқылы сол құжаттарын қалпына келтіру болмаса жаңадан рәсімдеу бойынша көмек көрсетеміз. Сонымен қатар демеушілермен де өте тығыз байланыста жұмыс жасаймыз. Қазіргі таңда орталық 500 отбасыға тұрақты түрде әлеуметтік қолдау көрсетеді. Сондай-ақ жыл басынан бері 16 мың адамға түрлі мәселелер бойынша кеңес берілді. Нұрханат Қанапия, Бағдат Қайыркен, 24 KZ.